Сәлем баршаңызға, YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай молочный девочка тортын ішіне ақша салатын боламыз. Молочный девочка тортының және сыртындағы крем-чиз масляның толық видеосын, ссылкасын осы описанияның астына жазып тастап кететін боламыз. Сол жерден көріп алсаңыздар да болады. Дайын тортымызды осылайынан кесіп, өлшеп кесіп алатын боламыз. Ақша салынған пластмасса, салатын пластмасса кондитерлік дүкендердің барлығында сатады. Осылайынан ортасын бөліп алып, осылай пластмассамызды ішіне салатын боламыз. Міндетті түрде сыртына пакет кигізіп қоясыздар, немесе пищевой пакетімізбен орап шығасыздар. Осылай ақша салынған пакеттің басын шығарып қоямыз. Осыны топпер пайдаланамыз. Жаңағы шығарылған пакеттегі сыртындағы скотчталған бетін алып тастап, соны жабыстыратын боламыз. Және де бөлек скотч пайдаланамыз. Ол скотчпен де айналдыра отырып скотчтайтын боламыз. Сол кезде ақшаны тартқан кезде толығымен шығатын болады. Барлығын осылайынан скотчтап, торттың осындай пластмассаның жанына тығып қойдым. Енді үстіне крем-чиз масляның осыны пластмассаның үстіне кремімізді жағып шығатын боламыз. Мінекей кремімізді толық тегістеп жағамыз. Ақша толығымен шығады міндетті түрде. Жеңіл желпі болып жағып шықтым мен. Осылайынан барлығын бір келкі етіп тегістеп алатын боламыз. Енді осының үстіне ауыр оформление жасамаймыз, жеңіл болу қажет. Фрукты де аз қойып жасасаңыздар да болады. Мен осындай шоколадты шариктерді пайдаландым. Шоколадты шариктердің жасалу жолында видеосын толық нұсқасын, ссылкасын описанияға тастап кетемін. Сол жерден көрсеңіздер де болады. Осылайынан шариктеріме әрлеп шықтым. Шоколад қойдым. Үстіне тағы да кондитерлік дүкендерде сататын майда ғана моншақтарымызды сеуіп қойсаңыздар да болады. Мен сияқты мен осылайынан сеуіп шықтым. Өте жасалуы негізінде өте оңай. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Жасап көріңіз.